Шоу-бизнес әлемінде жылдам ақпарат тарады. Барша көрсін, білсін, хабардар болсын. Сәлем, қымбатты көрермен! Назарларыңызда сіз білген және де сіз күткен арна қайта оралды. Біз сізге ең жақсысын ұсынамыз. Жұмысымыз жауапсыз қалмау үшін видеоролик астындағы подписаться және де лайк түймесін басыңыз. Лайк түймесін басқан қолдарыңыз дерт көрмесін. Ал ендеше, бастадым. «Бетімді қақпады, кешірімді бол деді». Дариға Бадиқованың бұрынғы күйеуі жан сырын ақтарды. «Бетімді қақпады, кешірімді бол деді». Дариға Бадиқованың бұрынғы күйеуі жан сырын ақтарды. Ашық дереккөздерден белгілі актер Дархан Мұсаев желідегі парақшасындағы жаңа жазбасы жарияланды деп хабарлайды араша.кз. Кейде тағдыр адамды сынап, қарғысы келгендей болады. Сол сәтте жолыңа дұрыс адамдар жолықса, еңсең қайта тіктеледі. Хайрол Мархоба өнерінде өз орны бар, сөзі менен ісі қабысқан жігіт. Ал мен бір кезеңде кино түсіремін деп шаршап, күмәнданып жүргенмін. Сол кезде Хайролға барып, жағдайымды айттым. Ол бетімді қақпады, тыңдады, ақылын айтты, кешірімді бол деді, сенім білдірді. Жанына алып, идеямызды біріктіріп, осы жобада атқарушы продюсер ретіндегі жауапкершілік жүктелді. Бұл мен үшін үлкен сенім, үлкен қолдау. Бүгінде ол фильміміздің генералының продюсері. Осындай адамменен бір жобада қатар жүру мен үшін мәртебе, деп жазды Дархан Мұсаев. Бізді тамашалауды жалғастырыңыздар және де осыған ұқсас өзге де ақпараттар сіз үшін қызықты болса, арнадағы подписаться және де лайк түймесін басыңыз. Достарыңызға үлесіп, сау саламатта болыңыз.